Армысыздар, құрметті отандастар, 24-ші қазан 2022 жыл. Менде болады бүгін сұхбат, мына еліміздің бір азаматы Максим Нұрғалиев деген азамат, Орал қаласының тумасы, тұрғыны. Бірнеше ай болды маған ереке, мен қарапайым елдің азаматы боламын, сұхбаттасқым келеді, қоғамға айтар сөзім бар. Енді Максимнің көтеретін сұрағы дін мәселесі бойынша. Енді бүгін сол уақыт бөліп сөйлесейін дедім Максиммен. Максим, қайырлы күн. Алла қуат берсін, қайырлы күн. Максим, өзіңді бір таныстырып жүр, өмірбаян айтып жүр, сосын әңгімені бастайық. Мен 1970 жылы дүниеге келгенмін. Аты жөнім Нұрғали Максим Төлегенұлы. Орал қаласында тұрамын қазіргі. Өзімді ғасыр адамы деп айтып жүрмін. Алла тағала әрбір ғасырда бір адам жібереді дінді жаңғырту үшін. Мен өзімді сол адамды айтып жүрмін. Біздің айтып жүрген әңгімеміз дінде мұсылман дінде, соның ішінде әрбір халық өз елін, өз тілінде Аллаға құлшынуды, намаз, яғни араб тілінде емес, қазақша, орысша, қытай тілінде. Сонда ғана Алланың ақиқаты олардың жүрегіне жетіп, адамда рухты болады, білімді болады. Алла тағала Құранда білген адам мен білмеген адам теңбе дейді. Адамдар білмегеннен кейін Құран ақиқаты ретінде араб тілінде оқығаннан кейін олар білмейді не айтып жатқандарын. Папуасиялар жаттап жатты, намаз оқиды, бірақ нақты білімдері жоқ деп айтып жатады. Міне біз осы тақырыпты көтеріп Алматыға бардым. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына кез келген дін танушыны шақырып жүрмін. Осы ислам дініндегі тіл мәселесінде неге диспутқа шақырып ешкім шықпайды. Неге шықпайтын себебі олардың айтатын келтіретін дәлелі жоқ. Ал менің келтіретін дәлелім Құранда 30 шақты аят бар және хадис бар. Олар өздерінің ішінде мына дінде білімді адамдар ішінде өздерінің менімен шықтап пікірталасқа дисқа өзінің жеңіп қалатынын біледі, сондықтан кейін шықпайды. Мен мүфтиятқа жолдады, Астана қаласы, Астанада мүфтият тұрады деді. Алла қаласа ол жаққа да барамын, бірақ мен ойлаймын ешбір адам осы ислам дініндегі тіл мәселесіне байланысты шықпайды. Құранда жоқ нәрсені олар бар деп, бар нәрсені жоқ деп өтірік айтып халықты алдап жатыр. Максим, Максим, міне былай нетейік, бізде дискуссия болсын, иә, диалог болсын. Қойып нетіп, иә, сен ап деп басып кеттің. Сен жаңа өзі өмірбаянын сұрап едім, сен нақты айтқан жоқсың, иә. Сен өзің не кімсің, мына немен айналысып жатырсың, қандай кәсібің бар, қандай өмірде немен қызығасың, қандай білімің бар, мынау қылмыстық іске ма тартылдың ба, мынау мен енді айып етпем, бір жерде есепте жоқсың ба, иә, былай резко агрессивно кіріп жатсың ба. Мысалы мен сені танымаймын ғой, білмеймін, сені қоғам білмейді, сондықтан сен бұған айып қалмай, иә, сен бір жерде ой есепте тұрған жоқсың ба, анау психоневрологический сияқтысың, иә, мен дені сау, мен мынандай жұмыс жасаймын, қарапайым, кеше айтып жатсың ғой, мен жаңағы грузчик болып маған өкпеледің, ей ержан, сен не, сен де бір қыз не екенсің, да оңбаған екенсің, мен қарапайым не қазақпын, Оралдың грузчик болып болғанынан сен мен менсінбейсің, мен бірінші ай мен саған айтып жатырмын, маған площадкаң бер, мен мына қоғамға жеткізетін сөзім бар деп, иә, енді мен түсінгенім сен өзіңнің претензияларың, мынау талаптарың Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың саясатына, солардың мынау жоғарылаудың қызметкерлеріне ғой, иә. Сен басынан жаңағы айтып кеттің, өзіңді асықпай өзіңді таныстырып, қалай мына кімсің, несің? Жақсы. Мен 1987 жылы мектеп бітірдім. Содан кейінгілер физкультурнаға түсемедім, түсе алмадым. Алматыға барып кейінгілер спорт интернатта оқыдым. Сол жерде бітірдім. Сұраттан армияға кеттім. Армиядан келгеннен кейін Павлодар облысында Ақсу деген қала бар, сондай кейінгілер физкультурный интернатын бітірдім. Ол жақта бір жыл оқыдым да ауырып қалдым. Сол бір оқиға болды. Негізінде мен футболшы болғым келді. Мен мына әскерден келгеннен кейін осында Ақжайық командасы Орал қаласындағы командаға алды. Йонкин деген тренер болды. Бірақ сол 91 жылы мына менің қалада айтындар нем болған жоқ, спортқандарым болған жоқ, тамақ жоқ, жағдай жоқ, қысқасы мен ойнай алған жоқпын. Үш сағат тренировка болады, қарным ашады, мен түсіндім уже тамақ ішпесем жаңағы ешқандай спортсмен бола алмайсың. Дипломын жоғалтып алдым, дипломды бітірдім, жаңағы физкультурныйға бардым, неге түстім. Осында келдім, қалада сауда жасадым, анау мынау ауырып қалдым. Не содан ауырғаннан 2000 жылға дейін ауырдым. Кейін осы қалаға күш келіп 2000 жылы сол сауда жасадым, арба сүйреу үшін вокзалда арба сүйреймін. Бір екі жыл болды тоқтадым, бұрын стройкада істейміз, анау мынау қарапайым өмір ғой, енді біреудің қасын қалап бересің, біреудің сүтін құйып бересің, анау мынау, короче сол қазір нақты сол базалар шығамыз, арба сүйреміз, болды.
Жанұям бар ма, балаларым бар ма? Осы жерде де айтып берсең, неше де? Я, екі ұлым, екі қызым бар. Үлкен ұлым дейтіндер қазір әскерде, Алматыда. Үлкен қызым дейтін тұрмысқа шыққан. Бір қызым 2009 жылы мектепте оқиды, сосын 2013 жылы кішкентай жолым мектепте оқиды қазір. Жолдасын немен айналысады? Жолдасым неде? Мына Железнодорожный больницаға сондай дейтіндер бөгетте жұмыс істейді, ауруларға тамақ береді. Түсінікті. Сол жерде. Мен сенген мына мінекей өзің дінге берілгенсің, иә? Иә, Аллаға шүкір. Қай жылдан бастап бұл жерге сен қалай қандай формада мешітке бардың ба, әлде бірілер шақырып таныстар мына жерде жер бір жақсы бағышшылар бар деп, иә? Қалай болды? Ау. Дінге қалай кірдің? Қандай жолмен, қай есікке кірдің діннің? Дінге мен қарапайым сол Құранды оқып Құран сатып алып оқып, сол 2004-тен бастап оқып, соны ақиқатты біліп, сол жолға түстіп, айтпақшы, 2008 жылы, 2008 жылымен қайырымды қорын аштым. Қанды түрде зекет жинаған келіп. Ол кезде біз елетінде Смайыл Сейітбек деген болды. Басыма, басымдарға жол жұм, Смайыл Сейітбек болды, Бауыржан Исаұлы болды, тағы біреу болды, Руслан болды, соның бәрінен абай айттым. Мына қарапайым, дін деген өте қарапайым нәрсе, 2-2 осыдан төрт секілді, ол өте қарапайым. Мен айтам, мен мына қайырымды қорын аштым, заңды түрде мен зекет жинағым келеді. Зекет жинап, ол түскен ақшаға адамдарға жатақхана салғым келеді. Жолдар жөндегім келеді, адамдарға жұмыс орнын ашқым келеді. Маған дін департаменті де, имамдар да, акимат та, барлығы да қарсы, ешкім жаңағы мені қолдамайды. Ал зекет деп жатқан адамдарды білмейсің сен. Мына зекет деген ол парыз, мұсылманның жеті парызының біреуі. Мұсылманда бес парыз бар еді, негізі бес парыз емес, ол жеті парыз. Мына дін арқылы, ержан, дін арқылы адамдарды адастырады. Дін деген ол ақиқат, құдайдың түскен заңы. Мысалы мен ата анамды білмесем, ата анамды сыйламасам, мен кім болғанмын? Сол секілді мен ата анамызда жатқан, бүкіл әлем жатқан Алла тағаланы біз білмеуіміз керекпіз, оның түсірген заңын білу керекпіз. Сол заңды білмесеңіз, білмесе адамдар адасады. Міне осы адамдарды адастыру үшін, адамдарды адастыру арқылы мына билік басындағылар қанап жатыр. Біздің өзің прекрасно білесің, біздің жүйеміз былай айтқанда айтыңдер, әділетсіз жүйе, диктатура. Міне осы диктатураға имамдар жұмыс істейді. Мен мысалы мешітке барып айтамын, мен жамағаттың алдына шығып жұма намазына сөйлейінші дедім, мені сөз бермейді, сөйлетпейді. Ол жерде тек қана кім сөйлейді? Анарат партиясының, Нұр Отан партиясының бұрынғы жаңағы акиматтікі сол өздерінің алдына сөйлейді. А басқа адам сөйлесе кіріп тастайды. Айтады, мына жерінде сұрақ қоятын жоқ емес, анау сенің кабинетке келейік, сол кабинетке барып отырасың, ол жерде айтасың, тартасың, сол кабинетінде мәсе. Мен мына қарай, мен түсінгенім, мына мешітке бардың ғой өзіне, қай жылдан бастап мешіттерге бардың? Мен бұрында қарапайым адам сияқты мешітке барып, мешітке садақа беремін, мысалы ретінде сөйтіп жүрдім. Сол жерде мен түсінгенім, сізде жанжал пайда болды, иә, мешіттің жаңағы қызметкерлерімен, имамдармен, дұрыс па? Иә, мен дейтіндер, мына өзіміздің Оралда мен таниды сыртымнан дейтіндер былай, менімен айтыспайды, шығарып салады, мен сұрақтарға жауап бере алмаймыз деп. Мен ол имамдармен айтып жүрмін, кіммен де айтсын жаңағы. Мысалы мен дейтіндер Алматыға бардым, мен Алматыдан дейтіндер сұрақтарыма жауап бере алмағаннан кейін есім дейтіндер ержан секілді, ондай ержан секілді бір наиб имам және өздерінің адамдары отырады екен, ана жер дейтіндер ақан секілді, менің сұрақтарым ұнамағаннан кейін жауап бере алмағаннан кейін жамағатқанда мені сөйлеп шығарып мешіттен сұрақтады, орталық мешітте Алматы қаласының. Мен итеріп қуатып, менің телефоным ұшып кетті, қолымнан айттым, міне әдепсіздік, мәдениетсіздік, ұстамдылық деген жоқ, қарапайым адаммен қарапайым сөйлесе алмайды. Имамдардың несі әдепсіздік құтыр. Ал басты талабың қандай өзіне, мынау мешіттің қызметкерлеріне, имамдарға басты талабың қандай? Менің басты талабым, мысалы дейтіндер, мына сен мысалы дейтіндер, сен болсын, басқа болсын, бірде мында оппозицияда сөйлеп жатыр ғой, мына неге шығасыңдар, институтқа шығасыңдар, айтса тартса той ма? Ал мына дінде ондай айтыс тартыс деген жоқ, мүлде диспут деген жоқ. Неге? Себебі олар ақиқатты мына халық білмесін дейді, мүлдем жауып қою керек. Сондықтан да адамдар білмейді, мына диспут болмағаннан кейін адамдар ақ не қара не айыра алмайды. Солардың айтқанына қарап отырады, мына зомби секілді жұма намазына барасың, талпа адам барады, кіреді шығады мал секілді. Айып етпесіңдер, мына солай мен барып сөйлесіп талай сөйледімдер, мен айтып, сен дейді мына мешітте сөйлеу қақың жоқ дейді. Сен барда ана оқу орның бітті дейді, қолыңа диплом ал дейді, рұқсат қағазын ал дейді, содан кейін келе мына мешітке келе жамағатқа шығып сөйлейді. Максим, иә, мен түсіндім, сен ойладың ғой, мысалы сенде бір сұрақ бойынша бір өзің былай не етесің да, мынау келмейтін сияқты неге деп, иә, шындыққа деп сұрақ қоясың. Осы сол жерде жаңағы дискуссия ашып, олардың пікірін тыңдап түсінгің келеді. Олар айтады, бұл жерде дискуссия жасайтын орын емес, иә, басыңды қатырмай, иә, сен біздің мінекей уағыз уақытып жатырмыз, осыны тыңда, қабыл ал, сенің ешқандай қақың жоқ бұл жерде сөйлеп секендеп нететіндей, солай ғой. Yeah. Ал негізінде, yeah, бұл саясат қой, сондай
Мысалы мынау діни, діни басқарманың өзі ол жерде мүлде жоқ, олардың уставтары бар. Олар не ғой, қоғамдық ұйымдар ғой, общественное объединение. Оларда уставтары бар. Олар жерде ешқандай мынау дискуссионный площадка деген мүлде болмайды. Сен оны білмедің бе не? Оны білмедің бе? Оларда сондай ұстаным, ондай саясат, я өздерін жаңағы уағыздарын оқиды, ал қарсы шығып атқандарды олар ешқашан да олармен дауласпайды, нетпейді, шық дейді, кет дейді, болды. Сен біздің артымызға сенім керексің дейді, сенім артып. Дін деген өзі сол, неге? Дін деген бұл мысалы ғылыми орын емес қой, мысалы ғалымдарды қалай? Біреу келеді де, бір теорияны айтады, сосын оны айтады. Басқа отырғандар дәлелін де әкеліп жерге дейді де талқылайық дейді. А мынау басқа жер ғой. Сен соны шастырып атқан жоқсың ба? Бұл деген сол қалай бұл жерде? Қандай дәлел? Мен дәлел әкеттім ғой. Мен дәлел әкеттім. Керегі жоқ дейді. Бұл жерде ешқандай дәлел. Олардың бағдарламалары, уставтары сондай, ұстанымдары сондай. Қай болса да мейлі ислам, мейлі жаңағы православие, иудаизмде оларда өздерінің ұстанымдары бар, уставтары жазылғандары бар. Сонда осымен жүргізеді үгіт насихатын. Ал дискуссияға шығаруға ешкімге мүмкіншілік бермейді. Бұл жерде оны түсінбей жатсың ба сен? Міне соны айтып тұрмын ғой, мен халық соны білу керек қой, дискуссия болу керек. Кез келген жерде пікірталас болу керек, соны пікірталастан адамдар өзінің керегін алу керек. Міне қараңыз, барлық дінде, индуизмде, буддизмде, яхудизмде, христианстанда барлық дінде өз ана тілінде Аллаға құлшынуға запрет жоқ, тыйым салмаған. Ал ислам дінінде тыйым салған. Неге? Неге? Алла тағаласына мұқтаж болып араб тіліне оқып, бұның зымияндығы адамдар рахат білмесін дейді. Міне адамдар дін арқылы алжастырып, адастырып, қанап жатыр. Былай айтқанда, міне осыны халық көрмейді. Мен бағанда жастармен айтып тарттым, мысалы неде мына мешітте кебілемен. Сонда маған күледі. Өзі ретінде сен ата бабаларың дейді. Міне мен айтып жүрген әңгімені бар ғой, мен айтайын десе айтайын. Ешқандай әулие көтермеген. Мен осыған таңғаламын. Ата бабаларың бәрі Алланың құлында. Мысалы бірекет, мәшһүр жүсіп, марал иса немесе бірге әулиелер көп қой. Аллаға шүкір, ақиқатқа жетіп жатып болсын. Міне осы адамдар бүкіл әлемде, біздің қазақта емес, бүкіл әлемде осы өтірікті мына Аллаға жала жауы. Мына бұрында айтқан дейді, мал ұрысы дейді, ол адамның ұрысы дейді. Ал мына сөз ұрысы ол құдайдың ұрысы дейді. Олар да құдайдың сөзін ұрлап, құдайдың сөзін бұрмалап, міне үлкен қылмыс жасап жатыр. Ол секунд сайын, минут сайын жасап жатқан қылмыс. Міне осымен ешкім күреспейді. Маған бар айтпай жүрмін, кез келген шығыңдар деймін, шейхтар, шейх бола ма, араб бола ма, қазақ бола ма, орыс бола ма, халықтың алдына дискуссияға шығады деймін ғой, ешкім шықпайды. Неге? Себебі олар прекрасно біледі, айтатын дәлелдер жоқ. Қарайы топқа, просто қарайы топқа. Міне осы мен эфирді пайдаланып айтамын, міне Арман Қуанышбаев, Еркімет, Ерлан Ақатаев, тағы бар, бүкіл мына уағдат жүрген халық, мына Мұратай деп өткен, мен мына кеше мен айтайын, маған міне хаттама толтырып не қылды жаңағы дін департаментіне келді, мына Жамалбек деген біреу, Дүйсебаев Жамалбек деген не шығарды ма, сараптама шығарды. Сонда мына бір екі мет қарасаң, соның бәрінде мынай, мына дінде экстремизм анау жоқ дейді, бірақ қазақ болған екен жауап дейді. Материалдық мазмұны адамның әлеуметтік, нәсілдік, ұлттық, діни тілдік қатысты ма немесе дінге қатысты байланысты, оның құқығын бостандығы мен заңды мінездерін бұруға, бұзуға шақыратын әлеуметтік, нәсілдік, ұлттық, діни араздықты қоздыруға бағытталған белгілер кесте дейді. Менің ютубтағы каналымда қарап отырып, міне араздықты қоздыруға бағытталған белгілер кесте деп сараптама жасаған, сосын жеті тағы дейді міне мәлімдемелер мазмұндағы ислам секунды дейді міне қазақстан республикасының дәстүрлі болып табылатын ислам тән сенімдеріне сәйкес келмеуі жамағат аралық араздық пен таластарға себеп болады деп жазып қойды. Көрдіңіз ғой, міне мені ертең алла қаласа сотқа шақырады. Сотта енді маған митингке шыққанда маған екі рет штраф салды, маған жалпы үш рет штраф салды. Митингке шыққан үшін екі рет дулат кім деген қайтыс болды ғой, Ағаділ. Сонда митингке шықтық, сол ретінде ызаланып, сосын ана неге шықтық тағы бірде. Қысқасы ретінде сосын бір көршімді не қыламын, балағаттағанмын өз ретінде, сондай жаңа адам. Сол үшін маған үш рет маған штраф салды. Енді міне мынаған тағы да штраф саламын дейді. Каспи оттан суырып алады жаңағы ақшаны дейтіндер. Каспи отты болатып тастайды. Қысқасы ретінде кім бірдеңе айтқысы келсе, ақиқат айтқысы келсе, олардың ішінде полиция қолға алады. Және айтамын полицияға, сіздер әділетсіз неге жұмыс істеп жүрсіңдер айтамын ғой. Ол айтады, біздің жұмысымыз ол емес дейді, біздің жұмысымыз мына келді қаға дейді, сол жаққа жұмыс істейміз дейді. Міне қоғам әділетсіз, халық дегендер ойланбайды. Мына дін болмағаннан кейін ештеңе болмайды. Бүкіл жер бетіндегі соғыс, моғыс барлығы бар ғой, ол алланың әмірімен дін арқылы реттеледі. Адамның рухына байланысты. Мысалы сен көшеде жүрген алқашты, арақ ішіп жүрген, сен оны ешқандай да шақыра алмайсың, көтеріліске, бірдеңеге, жаңағы еңбекке, бірдеңеге. Ол солай кетеді. Міне сол секілді бүкіл халықтың пейіліне қарай мына заман өзгеріп тұрады. Ал халықтың пейілі өзгеру үшін не істеу керек?
Halk özünün zanın, Allah'ın jaratışını sürgen zanın bilu керек. Halk zanды bilmeyt. Bilmegenden keyin hiç kanday işim yok. Mana siz aytasız bu. Mana jüyeni awıstırıp ket. Jüyeni awıstırılmaz. Men aytam. Kazir İmam Mahdi degen kesede bar go, onu arttan yeretin halk bolmaydı. Halk korkak. Mana kanşama men jürüm mesela. Baykap jürüm. Mana ekologiya balansı men osı qalada Bәленбай kasipkerin üstüne arzadım. Простой пример көрсетейін. Кәсіпкерлер өздерінің нелерін жаңағы тұрмыс қалдықтарын өтейді. Резинка, покрышка, макрышка, не болса пластмас, оған неге не өтейді? Себебі ол дейтін мына кедейшіктен қорқады. Бәленбай миллион ақшасы бар да, бірақ мына мусорға ақша шығарса мен кедейленіп қаламын, ақшам азайып қалады дейді де списокқа алып өтейді. Мына ешқандай келімшартқа отырмайды. Тазалық мен осыны айтып экологтарға, сіздің өткелеріне, қанша акиматқа. Сабыр етейік, мінекі. Мен сұрақ қойымын. Бірінші, өзіңке жаңағы талап қойып отқан, претензия қойып отқан, мына мешіттерде неге қазақ тілінде сөйлемейді, неге қазақ тілінде уағыз оқымайды, намаз оқымайды, сол ғой мен түсінгенім. Иә. Бүкіл әлем бойынша тек қана қазақ емес, мына Қытайда да, орыста да. Егер мысалы Қытай неге сондай кәпір болып кеткен? Мына қазақтар мына 81-ші жылап жүр. Неге олар сондай халық болып кеткен? Себебі оларда дін жоқ, дін жоқ, дін жоқ, вообще дін жоқ. Олар 2000 ба, білмеймін, еш бәленбай жылдан бері дін жоқ. Мына орыстар неге осылай болып кетті? Себебі оларда мына староверы, нововеры болып дінді өзгертті, бұрмалады. Староверлары олар ретінде жақсы болып қалды қазір. Олар Аргентинада, анда мында, Дали Востокта, әр жерде жүрді, олар жақсы адамдар. Сен, бір минут. Сен, мен түсініп тұрған, сен көзқарасың бойынша, мына негізінде діндің рөлі, мына исламның рөлі көбеюі керек, үлкеюі керек. Я мынау қоғамдың жаңағы жұмысын қолға алу керек, үкіметтің жұмысын қолға алу керек, солай ма? Мен түсінбей отырмын. Жоқ, үкіметтің жұмысын қолға алмай қойсын. Дін мына адамдар көру керек. Исламды мысалы кім зекет беріп отыр қазір? Ол зекеттер қайда кетіп отыр? Қанша ақша түсіп отыр? Мен осы айтқан мысалы Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың ішіндегі жаңағы жұмысын сен тәртіпке тартқың келеді, жаңағы демократия болсын, жиналған ақша қайда таратылып жатыр, сондай жұмыс жасағың келіп тұр ғой, иә? Иә. Ал мысалы біреулер жүріп жатыр, мысалы айтып жатыр, мынау не ислам діні нығаю керек, мынау қоғамдан рөл үлкейу керек, бізде халифат құру керек, мінекей сонда әділетті өмір болады деген ондай ойларға қандай көзқарасыз? Мен халифат деген ол халифат құру мүмкін емес қазір. Халифат құрмай ақ бар ғой, халифат құрмай ақ қарапайым ғана дінді ұстанып мына халықтың көзіне шығу алады. Бірақ бізде дінге тыйым салынған, шын мәнінде ислам діні дейді ғой, бізде дін жоқ. Дін тек қана суреті бар, бақара деген сегіз сүресі. Соны міне алтыншы аятынан бастап мұнафықтарға байланысты аяттар түседі. Міне осыны оқып қарасаңыз өзіңіз аят, міне олар дейді, мына өздерінің дейді бастарымен келісе қалса, мына халық 200 мұнафықтар біз дейді сендермен біргеміз деп айтады дейді, біз оларды тек қана алдап жүрміз деп айтады дейді. Міне осында құрбысы аяттар бар, міне келіп көп көтеріп алады адамдар. Міне сол жайдан мына олар айтады, не мұсылмандар 5 парыз бар дейді. Мұсылмандар 5 парыз емес, нақты құранда жазылған 7 парыз бар. Олар 4 парызды айтады да, мына 3 парызды айтпайды. Мұсылманға соғысу парыз. Бақара сүресінің 216 аятында, 207 деген аятында кек қайтару парыз. Сосын 180 аятында не, өсиет қалдыру парыз. Міне осы 3 парызды айтпайды. Неге айтпайды? Айтпайдың себебі ол зымияндық. Мысалы соғыс туралы айтатын болса, мына құранда 600-700 соғыс туралы аят бар. Мұхаммед пайғамбарымыз оған алланың еліне аманды болсын сахабалар дін жолында соғысқан. Мен соғысқа шақырып тұрған жоқпын, қайта күресің деп деймін. Міне адамдар түсінбейді. Осы егер сен соғыс айтатын болса, имамдарына дейді мына мешітте, онда түсіну керек бар. Кім үшін соғысамыз, не үшін соғысамыз, әділет деген не, дейіп деген не? Мына Жаңаөзенде неге адамдар атты, неге бізге митингке шығуға болмайды? Міне айына 4 рет адамдар жиналып, Бәленбай мың мешітке жиналады. Ол жерде тек қана адамдар кіреді, зомби секілді, зомби секілді шығады. Ол жерде жиналыс емес, ол адамдарды ретінде не қылу? Заңбен өтету, адамның еркін айыру. Міне адамдар кіреді де шығады. Мен сол сондықтан мен жұма намазда осы күні барғым келмесе бармайды. Себебі мына айтады, біреулер әулиелер айтады ма, мына жағымсыз адамдарға қарау кіші соқырлық дейді. Міне шын мәнінде қарасаң ол соқырлық. Бір адам мысалы дейді, мемлекетке билікке диктатураға жұмыс істеп уағыз айтып тұрады, ал бүкіл қала соны тыңдап тұрады, ол соқырлық па? Шын мәнінде соқырлық. Бұл саясат қой. Мінекей Максим, сен мына құранды оқыдың дедің, қай тілде оқыдың, кімнің жазған құранын оқыдың? Аудармасы. Түсінбедім. Құранды оқыдым дедің ғой. Иә. Yeah. Иә, yeah, ол қай тілде, кімнің несін жаңағы шығарған құранды? Міне менде құран дейтіндер, міне
Мына аударган Ибдуллай Сабит Замаддинов дейт мынаки. Мындай как көрсөтөйүн тагы. Кай тилде бул жазылган? Казак тилинде болуп келди. Мине мына орус тилиндеги Эмир Кулиевдин переводу. Кара, буган запретный Куран. Мына ошо дурус дурус аударган Куран. Сама шаркача дурус аударган Эмир Кулиевдин китеби. Буган Россияда запрет койгон. Неге? Себеби мына шынтып айткан. Мынакей мындай аңгеме дейт эмес, аңгеме аудармада эмес, аңгеме адамдын өзүнүн акылында. Мисалы бир мен түшүнбөй калсам, мен ретинде аят түшүнбөй калсам, келеси Курандан карайм. Келеси Курандан карайм. Мына Халифа Алтайдын Кураны. Мынакей Максим, колунда мынакей каруу ретинде биринчи Куран бар. Сен соларды өзүн окуп, кадыр сен өзүнө күчүнө сүйүнүп, мынакей сен мындай деңгээге жеттин. Ана Казакстан мусулмандар диний башкарманын жогору лавазым кызматкерлери менен пікір алысып, жаңағы олармен бір өзіңді ойынды дәлелдейтіндей білімің бар деп тұрсың мен сүйгенім, иә? Аллаға шүкір. Міне. Мінекей. Құран үйіндегі кіспеген кітап бар мен. Қайрат Құрманбаев осы неде? Осы діни басқармада, біздің Қазақстанда Қайрат Құрманбаевтың кітабы мен. Түсіндім, қара. Міне, сен мынау неге теолог білімін алған емессің, жоғары білімің жоқ. Мына салада ешқандай жұмыс жасаған жоқсың, мешітте жұмыс жасаған жоқсың. Мысалы, кеше сен айтасың ғой, анау Тұрарбек Қосайыновпен болған әңгімені тыңдадым деп, мұқият қарадым деп, иә. Мінекей, мысалы, Тұрарбек Қосайынов ол жаңағы батыста мешітте имам болып жұмыс жасаған. Сол жерде ол жаңағы мына қарама-қайшылықтар бір неге келгенін түсініп тұрды. Мына өзінің жаңағы ойларына айтып атқан жаңағы жоғарғы қызметкерлерін жіберіп атқан тапсырмалары қарама-қайшы келген мына неге логикаға және де шындыққа жараспайды деп ол іздену бастады. Ізденіп ол деген кетті, имамдың жұмысын қойды да Сирияға барды, Сауд Арабияға барды, Индияға барды. Бұл жақтарда жай қаңғырып емес, жаңағы өздерін ұстазбын деген, өздерін жаңағы уағызшымын деген оқу орындарына барып оқып, сол бірнеше жыл жүріп келіп, сосын келіп ол таза өкінді. Бұл мысалы барлығы өтірік, бұл имамдардікі, бұл жаңағы саясат. Бұл жерде қаражатқа бәрі нетіп жатыр, мүдделерін өздерін қанағаттандыру үшін билікке күресіп жатыр деп, иә. Осындай жаңағы неге ізденіп, шешімге келіп, иә, көзқарасын өзгертіп, бірінші кітап жазып, иә, енді оның қақсы бар. Ол себебі басынан өтті, жаңағы имам оқыны оқып алып, жұмыс жасап, мына салада болып, ішінен көріп, ішкі кухняны, ішкі асханасында қалай бәрі жасалып жатқан, қалай ақшаны жинайды, ақшаны қайда кететін, бақытынан өткізіп, сол жерден жаңағы айттым ғой, жанжал болып, конфликт болып, соны шығытқа барып, ана жақтан табам ба деп, ол жақтан да тапқанғаннан кейін ол деген көңілі қалды. Мына түрдегі исламның, иә, қазір өзінше жұмыс жасап жатыр. Мінекей ата қазақтың тәңіршілік, мына философиялық ұстанымдары бар. Соны алсақ біз адаспаймыз. Сол философияның арқасында қазақ қазақ болды. Сол философияның арқасында қазақ мынау гармонияда тұрды. Мынаудай үлкен жерге ие болды деп, иә. Ал қашанда арабтың жаңағы өкілдері келіп, жаңағы уағызшылары олар жай келген жоқ. Қазақ елі бір уақыттары мынау Ресей империяны қалыс күннен кейін анау заказной мулла деп жаңағы Екатерина орыстың патшасы біздің далаға сол татардың молаларын жіберіп, өздерінің саясатын жүргізіп, міне сөйтіп сол саясат арқылы қазақты тамырынан кесті, қазақты өздерінің жаңағы саясатына бұрды, қазақты көшпендінің жаңағы цивилизациясынан айырып, иә, ол айырғаны жай ғана кеткен жоқ, ол цивилизациядан айырылғаннан кейін қазақ үлкен шығын келді, жаңағы бүкіл тұрмысы бытшыт болып шықты. Ал тұрмыс бытшыт болғаннан кейін жаңағы табатын наннан айырылды, мал бағып, иә, одан кейін коммунистер келді, мінекей олар да коллективизация, иә, біз тыңдап ал, асықпа, иә, мінекей орыстар келіп, коммунистер келіп, атеизм, иә, ешқандай бұл керек жоқ деп, иә, қазақтың малын тартып алып, бірнеше миллион құрып, олар тағы да улап санасын, міне, орысқа айналдырды қазақтарды. Мінекей бәрі саясат. Анау кезінде ислам келген уақытта үлкен зор жұмыс бұл жерде Ресейдің патшалары, олар қазақты рухани
байытамыз. Әділдікке алып барамыз емес. Мынау татарлар жіберді, татарлар жаңа қазақтарды бағындырып, жеге отырғызып, иә, осындай жұмыс жүргізді. Одан кейін коммунистер осында 70 жыл өздерін, олардың да діні жаңағы коммунизм. Ол Ленин кәдімгі икона сияқты, бүкіл кабинеттерде Лениннің сөзі, уағыздары Лениннің, ол кәдімгі Құранның жаңағы кітабы сияқты, учение Ленина деп сөйтіп тартты да. Ол да бір діннің түрі, соған бағындырды, қылмыстық қысы соған келтірді. Ал енді мінекей коммунистер құлақ болғаннан кейін 91 жылы Назарбаев бақылап тұрсын, қайтадан мына дінді қару құрал ретінде алды. Иә, анау Радбек Қажы бар, кім Дерсали бар, иә, бірінші жұмысты жасағандар. Мен ол жөнде сын жасағаным бар, мен шақырғаным бар. Мына пікір алысқа Радбек Қажыны, кім Дерсалыны қайтыс болды ол. Анау Абдығапар Смановты. Иә, менде де көп тұрмын қарама-қайшылық мынау сөздеріне, уағыздарына, мынау. Мына біреу болмасын деп шықтым, келмесе? Қалай? Жаңа мен Біреу болмасам, біреу үстімен дискутқа шықтыма түсті ма дейді? Жоқ, шықпайды ғой. Енді мен саған айтып отырған ғой. Олар деген оларға дискуссия керек жоқ. Олар көрдің ғой, олар өз еркімен жасап тұрған жоқ қой. Сен қазір мысалы мынау көріп отырмыз ғой, тілім майданы дейді. Дүкенге барады да, "Ей, қазақша сөйле давай." "Ей" деп. Ол түсінбей отыр. Сендер мынау жемісімен күресіп жатсыңдар. Мысалы, жемісімен. Ал бұлар деген неге не? Жоғарыдан саясат. Президент әкімшілігінен сол жерден жай емес қой. Бізде министерство, мына дін бойынша министерство болды. Қай министерство болмаса да, сонда президент әкімшілігінде министрліктер бар. Олар жаңағы бір тәртіп орнатады, қандай кітап оқу керек, қандай саясат, қандай уағыз жүргізу керек. Иә, анау вахабит салафиттер өз еркімен келіп кірген жоқ. Бірде мемлекетте олар вахабит болсын, салафит болсын, қай болса ағым өкілдері талтаңдап жүрмейді. Тек мына билік саясатты құрады. Мына мешеттердің имамдарының, мына Қазақстан мұсылмандар діни басқарманың бас имамы біреуі, мына ішкі саясат бөлімінің қызметкері. Мен қазір есімде жоқ, мен кейін ол жөнінде тағы да бір шығарамын. Олар толық тәуелді мына неге атқару билікке, атқару билік. Ал сен жаңа айтып отқандай, мен жаңағы дүкенге барып, қазақша сөйле деген, ал қазақша ол айтады, кет басыңды қатырмай. Міне конституция, орыс тілі тен. Міне тілдер жөнінде заң, мында жазылған орыс тілімен сөйлеп болады деп. Немене басым қатырып тұрсың дейді. Мұн жерде де сен жаңағы жабық есікке соғып, қояншығын шығып, нетіп жатсың деген өзің түсініп тұрған жоқсың ба? Бұл бәрі саясат жоғарыдан жүріп жатқан, осыны түсінбей жатсың ба? Мен оны прекрасно түсінемін. Мен сізге айтайын. Мына Қуат Ахметкен тіл майданында көтеріп жүр ғой. Мен оған хабарласқам. Мен айтқам осылай деп. Тілде дамытқан нәрсе осы, мен осы тақырыпты көтердім дінде, ислам дініндегі тіл мәселесін. Алла тағалаға адамдар қазақ тіліне құлшынады деп ол түсінбейді. Міне мына сіз айтып отырған жаңағы Тұрарбек Құсайыновтың мақаласын оқығам, жасалыста газетінен шыққан бір кезде ретінде оқығам оны. Міне осы Тұрарбектің өзі жеттеп жүрген дін намысы неге мен айтып отырған мәселені түсінбейді, неге көрмейді? Кейбір орыс тілінде мына ютубта атын ұмытып отырмын, шейхтар бар, әңгіме айтатын, жаңағы уағыз жіберетін, соларға мен комментарий жазамын, осылайда осылай, мен осындай адам не айтты, бұлар мен бірден жаңағы неге жібереді, мен кейін мен комментарийім шықпайды оларға, мен блок болып кетеді маған. Ал сіздің жаңа айтып отырған сіздің саясатыңыз, мына мен сізге айтайын ереке, мына қысқа айтамын, мына ресей империясының мына зұлымдық саясаткерлерінің жауыздығының іргетасын қалаған кімдер? Қазақтар, шыңғысхандар кезінде мына бүкіл жат елін жаулап алды да, қазақтарына қырды, жойды. Олар тек қана алым салық алды. Міне қарапайым ғана мен өзім түсінемін, болса солай. Олар ешқандай мына жаулап алған жеріне қайда бармасын, Сирияға барсын, Египетке барсын, Россияға барсын, ешқандай мәдениет апарған жоқ, дін апарған жоқ, қарым қатынас апарған жоқ, нарықтық ешқандай ештеңе апарған жоқ. Олар тек қана туп оларды да қырып жойды да, жаңағы алым салық салып қойды, болды. Міне солай шыңғысхан өзінің моласын жасап қойды. Неге? Себебі ол жауыз адам болды. Ал оны келіп мына Мұхтар Мағауинскийдің жауызшыларымыз, ағаларымыз, біздің ұлы бабамыз дейді. Міне не ексең соны орасың дейді. Міне қазақтар қазір ресейден неге одан болып, олардан жеңіліп, олар жеңіліп отыр? Себебі бір кездері орыстарды біздің қазақтар қырған, жойған, солардың князьдарын тағайындаған, міне ресей империясының іргетасын қалап кеткен мына шыңғысхан кезінде біздің қазақтар, соның мына қарғысына біздер қазір мына ұрпақ кейін қалып отыр. Дін болмағаннан кейін тәңір діні, мына құранды оқыңыз. Алла тағаланың өзі айтады құранда, біз дейді ескертпеген жер бетіндегі ешқандай халық жоқ дейді. Барлық халықты ескерттік дейді, мына ең соңғы арабтар. Міне қазаққа да келген пайғамбар, бірақ тәңір діні ол күшін жойған, ұмытылған, оны қайталан дейтіндер
жандандыру жаңғырту мүмкін емес. Мына қандайда біз дейді, ол дінде аңыз әңгімеге айналдық дейді. Міне, бізде де мына тоқтарамыз деген білесің, ол дейтінде мына намаз деген сөздер ғой, намаз, ораза, сәресе деген. Мына ислам дінінде қолданылып жүрген терминдердің барлығы барлығы жасына өтіп отыр. Қазақ тіліндегі тәңірдінен алынған қалған сөздер. Ал олардың нақты түпнұсқада араб тілінде айтатын болсам, мысалы намаз деген сәләт деген бірдеңе айтатын, намаз ораша араша өлмеймін. Мен орыстан ақ біліп отырмын. Бірақ тәңір дінін жаңғырту мүмкін емес. Адам дейтін қызықпау керек. Тәңір де, Құдай да, Бог та жаңа, Алла да бәрі бір жаратушы. Сол жаратушының заңымен жүру керек түсініп. Тәкәппарланбай. Мына алдына тоқтар абызды мен YouTube-та каналыма салдым, мына тоқтар абызға әңгіме айттым. Ол маған жауап қатқан жоқ. Неге? Өйткені мен ол жерде ақиқат айтып отырмын. Ал ол қайда ашып бөлдірген жаңа түкке тұрмайтын сұрақтарға жауап береді, а менің сұрағыма жауап бермейді. Неге? Өйткені менің сұрағыма жауап беретін болса, ол мат болады. Міне, ол жаңағы араб сен еврей құлсың, араб құлсың деген әңгіме айтады. Мына Мира Мирімхан деген бір ағай бар, ол да айтып мына имамдар айтып бірге айтады. Ол ағайға да жаңағы жібердім мақалаларымды, жаңағы дәлелмен, кәдімгі нақты дәлелмен, мен дәлелдейтіндер ауадан алмаймын ғой, қалтамнан шығармаймын ғой, нақты құраннан алып айтамын. Ол айтады, сен дейтіндер есексің дейді, маған басқа хабарласпа дейді, міне түсінбейді. Неге мысалы тауи жаңа айтыңдар индияға дейін барып келдім, үндістанға барып келдім, қайда барып бір жерге барып келді ғой, пакистанға барып келді ма, міне ол неге мен айтқан мысалы мәскеуді көтермей түсінбеді, неге ол жүрген ата басты, міне әңгіме қайда. Мен айтып жүрмін Максим, алла тағала қазір секунд мен айтып жүрмін, міне егер де маған менімен бір қатты білімі бар шейх шығатын болса, пікірталастайтын, мен оған бір сұрақ қоямын, егер ол сұраққа жауап беретін болса, оның бірдеңесі бар деген сөз. Жүргенде бірдеңе бар. Қандай сұрақ қойсайшы? Қандай болса. Мен ол сұрақты бұл жерде қоймаймын. Кейін қоямын. Мысалы мен мынадай сұрақ қойдым. Мына мен сізге қоямын, сіз білмейсіз мысалы. Құранда қазір қай Бақара сүресінің 249 аятына бай. Мына Талып деген патша бар. Мына осыны көптеген рахабиттер білмейді. Мен мына сол рахабит болып жүрген адамдарға солай сұраймын ғой. Күлкілі жауап береді. Айтайын мына. Талып деген патшаға сен еріп келеді, мысалы сен екеуміз мұсылманбыз дейді. Мына Талып айтады. Жамағат болып сонда айтады, дейді құран жұма екен, ол құранда жазылған жұма екен, алдымыздан бір өзен кеседі. Сонда айтады құран, алла тағала айтады, кімде кім мына өзеннен су ішетін болса қанып, ол дейді мұсылман емес дейді, бойсұнушы емес, алланың құлы емес дейді. Бірақ дейді жай ғана алақанмен көрісіп алып құттай ішсе, ол мұсылман, ол дейтіндер тура жолда деген секілді әңгіме айтады. Сонда мен ойланып қаламын, неге олай қалай, мен мысалы келе жатырмын, мен су ішсем дейтіндер жаңағы мұсылман емеспін, бірақ аздап ішсем мұсылманмын, қалай деп түсінбей жүрдім. Кейін мәшһүр жұрттың кітабын оқып отырып, ол жұмбақ екен білдім. Оны бұған әулиелерге алла тағала білдірген, біреуден шешіп кеткен. Оказывается былай екен, міне мына өзен деген ағып жатқан ол дүние байлық. Егер кімде кім сол дүние байлыққа батып кететін болса, кәдімгі рахаттанып ішіп жеп қойып неғатын болса, ол дейтін кім? Ол дүниені қалаушы, ол мұсылман емес. Ал егер кімде кім жаңағы дүниені тек қана өзіне керегіне қанағатпен ғана аздап қана алып, алланың жолында күресіп жүретін болса, ол мұсылман. Міне бұл жерде алла тағала жұмбақ жасаған. Осыны мына лақабиттерге біліп айтсам, білмейді түсінбейді, ол дейтін біреу маған мынадай сұрақ қойды, онда бір бәлен бе деген бір шейх пе деген шейх жаңағы қарап тұрған 249 адам келіп су ішкен, бірден бәлен ішіп кеген, ол байрағында болған оқиға, оны қалай сол қырық мың сұрап тұр, 249 адам су ішкен анау ішіп кеген деген. Мен айтамын, мен мынау сандырақ сен, содан кейін менімен жаңағы сөйлеспей қойды. Түсіндім. Максим, араб тілін меңгересің ба? Жоқ. Енді негізінде бұл дінді шығарған мынау қоғамға, дүниеге арабтар ғой, араб тілінде. Енді қара, мінекей араб тілді Сауд Арабия міне және Ирандар тіл таусылмай жатыр, кімдікі дұрыс кімдікі бұрыс. Иә, мінекей сөйл дауға түскенде таза басқа бір амалын таппайды, бірін бірін мешекте жарады. Иә, оларды ешкім тоқтата алмайды да. Иә, ол ешкімге керек жоқ, сенің шындығын сен түсінбей жатсың ғой, бұл саясатқа айналдырған. Мысалы сен айтып жатсың ғой, бірінші құранды оқыдың деп. Иә, кім мұхаммед пайғамбардың адам ғой, тірі кезінде айтқаны бар ғой, мен кеткеннен кейін мына дүниеден 72 ағын болады, теріс ағындар. Иә, біреуі ғана түзеу, қалғандары теріс ағын болады. Иә, ол бұл жерде әрине Сауд Арабияның басшылары өзінің саясатын жүргізеді. Иә, бұл жерде соқыр емеспіз, көріп тұрмыз. Бұл жерде мынау не қаражат жағы да үлкен не роль болып тұр. Неге келу керек адамдар? Хажға келу керек, ақша келу керек. Иә,
олар қызықпайды жаңағы сендердің мынау Қытайда көрсетті ғой кеше Қытайда концлагерге тығып атқанда мұсылмандарда ұйғыр, қазақ, татар, басқалар барғанда 3 жыл бұрын ба 2 жыл бұрын жаңағы Салман жаңағы кім Сауд Арабияның басшысының королінің ұлы енді сол несі басшысы барды да шартқа тұрды мұнайға сатам деп Қытайға бір сөз айтқан жоқ қашанда анау батыстың христиан мемлекеттерінің 30 шақтысы ма неге Қытайға қарсы шығып санкция салып мұсылмандарға қысым жасап жатсыңдар деп адамдар құқықтарын қысып жатсыңдар деп анау көрген жоқ ешкімді көрмейді Иран басшылары өзінің саясатын жүргізеді өздеріне керек тағы да айтамын бұл жерде бірінші рөл мынау атқару билік жаңағы діни қызметкерлеріне ұстаным береді осындай ориентир сонымен жұмыс жасайсың деп ал сен соны түсінбей отырып жай шындықты іздеймін деп бір қиялданып нетіп жүрген жоқсың ба дегенім ғой қалай болса да қай болса да мәселенің тамырлары болады ғой мысалы ағаштың жаңағы несі бар енді өзінің ағашы жапырақтары жемістері сен сол жемістермен қырысып жатсың анау тамырлары бәрібір өсіреді шығара береді сенің күшің өмірің жетпейді енді біз айттық қой міне себеп болады салдар болады мына қазіргі қоғамдағы әдетсіздік ол салдар ал оның себебі адамның дінсіздігі адамды адастыру шайтанға еру міне адам атамды қай исламда шайтан адастырған немен билікпен мәңгілік өмірмен міне көрдіңіз бе мына құранды оқысаңыз көп нәрсе білесіз құран оқымайсыз құран оқымай білесіз міне адамдарға кәдімгі тек қана дүниені қайтты соған рахат өмір сүріп сол жүре береді ал негізінде адамдарға ақпарат жету керек ақпарат жеткізбеудің ең басты себебі мына құранды араб тілінде оқу деген сөз неге христиандар озып кетті міне христиандар озып кеткен себебі олардың адамгершілікке бір табан жақын олар өздерінің тілдерінде аллаға құл сөйлейді протестанттар мен сізге алдында бір не жібердім ғой сіз италияда жүрсіз міне 1962 жылы рим міне католик шіркеуі міне заң шығарған съезд шақырып бұрын олар осы 1962 жылға дейін латын тілінде діни рәсімді өткізді құлшылықтар өткізді намаз оқып айтқанда кейін рұқсат берді өз ана тілдеріңізде құлшылық етіңіздер және мына италияда италиян тілінде не болады құлшылық діни рәсімді неге себебі адамдарға түсінікті болу үшін бірінші екінші мына католиктердің несін не азайып қалмау үшін проценттар көбейіп кетті неге проценттар өздерінің тілінде аллаға құл сөйлейді оларда адасушылық бар жаңағы былай айтқанда айтыңдер жыныстық қатынаста жаңағы еркек пен еркекке дейтін рұқсат беру жаңағы айтыңдар не үйлеуге білесіз ба лгбт дейма не сондай міне олар адасушылық бірақ олардың дейтінде бір дұрысы олар өздерінің ана тілінде аллаға құл сөйлейді проценттар көбейеді баптист па пидеисят анау мынау қарасаңыз өзіңіз жетеді олар бірақ олар бір бірін жаңағы айтыңдар не болыпжатқан жоқ олардың арасында жауда бірақ біздерге секілді сен вахабитсің салафитсің деп жатқан жоқ олар өздерінің шіркеулерін салып алады өздерінің саясатын жүргізеді әндерін айтады бейнесін билейді адамдарға тәсілға шақырады міне ал біздерде ән айту харам анау харам мынау харам деп адамдардың миын улап адастыра береді міне мен кеше ғана алматыға барған кезде сөйлеп жатсам жаңағы нақты сұрақтар қойып бір класста жүз түсіп жатсам жастар отыр сұрақ қояды маған айтады аға сіз көрсе екенсіз дейді бізде сұрақ қояды дейді жақсы сұрақ қойсын таң намазына ұйықтап қалдым намазымды қаза қылдым не істеймін дейді жаңағы қайдағы жоқ сұрақ қояды оны дейтіндер ютубтан тауып алады кітаптан тауып алады оны несіне қояды мына адамдардың таңғалып сосын барлығы келіп 40 адам болса 40 адам түсінбейді маған жаман көзімен қарайды сен сізге оны айтасыз адастырасыз адамдарды бізге ата бабамыз арабша оқыған анау арабша оқыған мына мәшһүр шы арабша оқыған бір әйел болып сен неге қайдан шығамын көкесі мен құранның аятымен шығарып тұрмын ғой нені міне құранда арабтарға байланысты мен сізге айтайын міне арабтарды алла тағала күндерден күндер жазалайды неге себебі оларда жазу иелері кітап иелері мына кітапты шығарған кітап емес жазу иелері олар бұрмалап кітап иелеріне байланысты көптеген аяттар бар міне құранда оқысаңыз міне менің өзімнің түсінігімде мені кешірсін мысалы еврей ұлттары мен шовинист емеспін жаңағы не емеспін жаңағы айтайын мына еврейлерді екінші дүниежүзілік соғыста қырды ғой немістер неге менің өзімнің ойым себебі олар мына өмірге процент алып келді мына қалай айтады орысша процентке кредит сияқты кредит міне адамдар осы процентке ақша алады да кредитке ақша алып қаншама жағдайға түсіп өліп жатыр адамдар неге міне осындай дінге олар бұрмаушылыққа келгеннен кейін процентке келгеннен кейін мына өсім қарсы шыққанда өсім әкелгеннен кейін алла тағала немістердің қолымен еврейлерді жазалады міне сол секілді күндерден күнде мына кітап иелері арабтарды міне бүкіл әлем жер бетінде бүкіл әлемнің адамдарын халықтарды араластырып тұрған үшін оларды алла тағала жазалайды деп ойлаймын мен міне мен кез келген шейх алып келсін арабтарды аузына құм қоямыз сол айтайын дегенім
Дұрыс. Енді, былай ғой, қорытындысақ болады. Біз деген 39 минут эфирдеміз, иә. Жаңағы христианство айтып кеттім. Бұл былай ғой, мінекей, Максим, менің көзқарасым бойынша кезінде мына діни ұйымдар үлкен рөл атқарды. Мынау бірінші әрине христианство пайда болды ғой. Мына Иса пайғамбар мінекей бүгін 2022 жыл деп тұрмыз. Бұл жыл неден есептеледі? İsa пайғамбардың туған жылынан деп пе. Не? Мұхаммед пайғамбардың жаңағы 600-шы жылы осы İsa пайғамбардан санаса 600-шы жылдан 600 жылдан кейін мінекей пайда болды бұл дін. Иә, бұл да дін жай жеңіл берілген жоқ. Жаңа өзің айтып өттің, кім Мұхаммед пайғамбар кәдімгі революционер сияқты мына өзінің идеяларын жаңағы ешкім қабылдаған жоқ. Иә, ол соғысты қарумен, я, ол мына идеяны, исламды дінің жаңағы қарумен енгізді, және де ар жаққа, мына жаққа уағышлар да жүріп, және де қарумен. Алтын ордан да қазір тарихты нетсек, я, бар Өзбек хан бірінші хандарды қырып тастап, я, ислам дінін қабылдатқызды. Анжақта христианствоға келетін болсақ, мысалы, христианствода ең мықты мына енді әрине папский престол Рим. Не, Рим мына дүние жүзінде христиандарды басқарды. 10% салығын жинады кезінде. Я ол уақытта ол мына атқару билік, заң шығару биліктің рөлін атқарды. Міне, ол уақыттарда, я ол уақыттарда прогрессивті рөлі болды. Мына дін өкілдерін сөзді бөлмей тұратыр. Сөзді бөлмей тұратыр. Я. Жаңағы архитекторлары, Микеланджело болсын, қайсы болсын, суретші болсын, қайсы болсын, ғалым барлығы қаржатты Папа Римскийден алды, бөліп тұрып, олар дамытты. Я. Кейін мына демократия процестер пайда болды. Бұдан мына не Рим папский престолдан көре мына дамуға осындай не жеңіл болады, дұрыс болады. Жаңағы сенаттар кіргізді, депутаттар, конкуренция, сайлау деп, я, сөйтіп мінекей ақындап-ақындап өмір өзі былай бәрін орнына қойды. Бүгінгі күні папский престолдың рөлі шамалы. Бұл енді қазір бақыласаң, мына интернеттен қарасаң, мына церковьтердің біразы жабылып жатыр. Біраз жабылып жатыр. Мына қоғамның несінен рөлінен кетті. Себебі бұрын жаңағы олардың жаңағы нелері бар ғой, заповедь дейді. Я, new be, new credi, не вожила жены ближнего. Заңдар шығарған. Сол заңдарға халықты нелерінде жазған кітаптарында управлять стадом людским деп. Я, адамдар, о, малдар, оларды бағу керек, тәртіпке тарту керек деп. Я, сол уақытта ол маңызды болды. Олар ол уақытта жаңағы конституцияның рөлін, қылмыстық кодекс, административтік кодекс, атқару билік, сот жүйесін бәрі өз қолында ұстап тұрды. Мына діни қызметкерлері. Бірақ енді цивилизация келді ғой. Цивилизация келгеннен кейін жаңағы мыналар не республикалық құрылды, сенат, парламенттері, мінекей кабинет министрлер. Сөйтіп ана рөлдері ақындап кетті. Қазір бұлардың рөлдері шамалы. Мынау бүкіл жерде айтылады ғой, бөлінеді дейді. Религия, мына дін бөлінеді жаңағы мемлекеттен деп. Мынау патшалықта жақында Елизавета қайтыс болды. Елизаветтің рөлі қандай? Елизаветтің рөлі жаңағы тарихи мәдениет. Жаңағы міне бізде Англияда, Британияда осындай патшалық болды. Міне кітері патша. Туристер келіп фотоға түседі. Туристер ақша кіргізу керек. Бұлай бір индустрия бар, нелер сатады, сувенирлер, мінекей. Ал енді ислам керетін болсақ, мына Сауд Арабия өзінің діндерін агрессивті түрде мына таратып жатыр. Оның сыртында ашық деректер бар. Мына мен кейін бір уақыт көрсетіп, мен айтқаным бар. Мына Салман айтты, Американ басшылары бізге вахабизмді таратындар деді. Сондай саясат өткізді. Ол жаңағы басқа елдерге жаңағы терактор жасап керек болды Америкаға. Америка сондай оларға рұқсат берді де, итерді. Аль-Каиданы өздері Америка шығарып берді. Аусама бен Ладен. Бұл да саясаттың құралы. Оның сыртында әрине Сауд Арабия тәуелді Сауд Арабия мүдделі мынау солардың жаңағы дініне бағындырып адамдар ең басты неге хажға шақыртуға ақша 2 миллион халық жылына кіреді хажға барады сол хажда
Orta esepten 400 adam tapталып калат. Тапталып калат кадимге. Бирок оган карамастан, алар айтат, "Я бул Алланын жазганы, ким тапталып өлдү, бул жанатка түштү" дейт, я. Денесин бемей сөздө көмөсөлөт. Бирок мамлекет бар, оган каршы чыгатын Иран башчылары, алар өздөрүнүн өлгөн адамдарын алып кетет, аларга кыр көрсөтүп, я калгандары көнө салат. Мине бул саясат. Мисалы, анау Афганистанда кадир паранжа кийгизип атыр, айылда адам эмес дейт. Сауд Арабияда Әйелдердің шектеу жасаған жақында олар Сауд Арабияның әйелдері машина жүргізетін болды. Неге? Солай керек. Қазір өзгеріс болды дейді. Не өзгеріс болды? Ол деген жай саясат тағы да. Олардың жаңағы өздерінің халықтары бай тұрады, мұнайдың арқасында еркіндік береді. Басқаларға жоқ. Басқаларға паранжан кей, жаңағы анау кім, надан Абдығапар Сманов, олар шетін. Сен айбетпе өзің сияқты, мысалы, сен қазір қолына 5-6 кітап оқыдың да, сен ойлап тұрсың, мен бәрін түсіндім, ұқтым. Ана кім абсаттар, кім абсаттар деп қой, Абдығапар Сыманов сенен аспаратқан ештеңе жоқ. Ол кім оны шақырып алды, қайрат сатып алды. Бізде осындай қазір ой бар президент әкімшілігінде. Біз дінді қазір өзіміздің жұмысымызға саламыз құрал ретінде. Сендер ұнап тұрсыңдар бізге деп. Бейне бар, бейне бар мен қоямын. Сөйтіп жаңағы сандалып жүрген Абдығапар Смағым талатта мешет салат, Сарағашта оны медресен басшы қылады. Бірнеше мың балалар дайындайды бұлар штамповать етіп. Ана пұту сияқты. Анау шыққан имамдар теолог дейді бірнеше мың. Қайдағы теолог? Теолог болу үшін адам. Иә, 5 жыл институтта оқу керек, одан кейін тағы да 10 жыл тәжірибе жинап. А бұлар бір жыл, жарты жылда тартылатып бірнеше мың. Міне теолог дейді. Қараңғы. Я мен претензия қойып отырмын, неге? Бұлар бұрмалап мына дінді өздерінің саясатына. Сөйтіп мына қазіргі бүгінгі күні менің көзқарасым бойынша Қазақстан мұсылмандар діни басқарманың ұйымы, оның жаңағы аймақтардағы өкілдері қадимгі мына ішкі саясат бөлімінің бір түрі. Міне неде жатыр әңгіме. Алланың разылығы емес, биліктің разылығы үшін жұмыс істеп жатқан адамдар. Бұлар иә, Алланың бұл Алланың разылығы емес. Бұлар жаңағы мына саясат ретінде бұрмалап дінді, мінекі қасиетті мына қазақ мұсылмандары көп қой, мінекі мұсылмандар дінін бұрмалап, өздерін қара ниеттері мүдделері үшін пайдаланып жатыр. Мінекі. Енді бүгінге жетеді шығар, біздегі мінекі өзінің бірінші айын маған мазалап, қатты да сөйледім, былай да мен айттым, жарайды, бүгін сөйлесейік, оймен бөлісейік, пікір алысайық. Енді әңгіме осымен аяқталмай шығар. Басқа да адамдар, егер осы тақырып па, басқа тақырып па, ойым бар, айтарым бар дейтін болсаңдар, мінекі менің телефондарым мінекі тұр. WhatsApp, Telegram. Қалып көтересің осы. Хабарға шығыңдар, сөйлесейік. Ислам діндегі ойлап қалып. Енді бұл жерде былай ғой, дін мәселесі жағынан ба, мына құқық қорғау болсын, әлеуметтік мәселе қай жерде болса да біз сауатты болуымыз керек, біз өзіміздің құқықтарымызды білуіміз керек, әйтпесе біз жем боламыз оларға. Мінекей олар мына дінді де пайдаланып жатыр, құқық қорғау жүйесін толық мына диктаторлық жүйе өздерінің мүдделері үшін пайдаланып жатыр. Заң жоқ. Бізде мынау заң, анау гражданский кодекс, қылмыстық кодекс, административный кодекс, анау конституция ештеңе жұмыс жасамайды. Бәрін бұрмалап, соның ішінде дінді де бұрмалап, мына террористік мемлекет өздерінің мүдделеріне пайдаланып жатыр. Енді бірінші біз жаңағы мінекей осылай сұрақ қою керек. Бұл жерде мен өзімді Максим қолдайтыным, сен шығып мына жерде дұрыс емес сияқты деп шығып жатсың да, маған түсіндіріш деп. Сен айтасың, аузың жап кет. Біз айттық болды деп отыр ғой мысалы. Ал тек қана мынау мешеттерде ғана емес, бізде бүкіл қоғамдық осындай. Бұл жерде әрине зор болу керек еді мына рөлі бұқаралық ақпарат құралдарының. Бұқаралық ақпарат құралдары қай болса да мемлекетте де халықтың санасын ашат, ағартат, көтереді. Бірақ бұларды да пайдаланып жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдары ол да бір қолшоқпар мына жүйені. Міне қай жерден болсақ та біз мінекей қорланып жатырмыз, санамыз қорланып жатыр ең бастысы. Сондықтан осының бәрін түсініп, біз жұмыс жасауымыз керек, күресуіміз керек өзіміздің мүдделері үшін. Мінекей Максим, саған рахмет айтамын, маған бір сұрақ түсініксіз. Сен атың неге Максим? Неге сен қазақсың ғой? Оны білмедім, мен атам солай қойған. Мінекей осы екен, мына Қазақ деген газет бар, мен соған мақала апарып беремін, баспайды. Олар не дейді? Ана имамдардан рұқсат алып кел, сол кезде басамын дейді. Міне бүкіл оппозициялық газеттерде Ермұрат Бапи менен өзі
Алып қалды, флешкіден мен мақаларымды басқан жоқпыз. Міне неге? Өйткені олар билікпен жұмыс істейді деп ойлаймын. Бұл жерде мен тағы да айтамын, бұл мына мені маған адамдар өп білейді. Ой, Ержан, сенен тыңдасаң, сенен сауатты адам жоқ, сенен тыңдасаң, сенен патриот адам жоқ, сен бәрін сынайсың. Енді мен былай айнаны әкеліп көрсетсем, бір мәселені міне қараңдар мына деп, иә. Өп білейді ештеңе жоқ. Бұқаралық ақпарат құралдары толық тәуелді. Қараңыздар, 24-ші ақпан күні Путиннің бетпердесі ашылды. Ол көрсетті, мінекей бұл мінекей шовинист, фашист екен, соғысты ашты, неге Украинаға. Қараңыз, Ресейде шақ тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдары болды. Мінекей ол Эхо Москвы, қашанда Эхо Москвы-ның құрылтайшысы Газпром медиа үкімет. Бірақ ондай сондай келісім болды, иә, мынау Адушина сияқты Алексей Венедиктовке сондай рұқсат берді. Енді қатысына емес, былай адамдар өзінің сол Эхо Москвы-ға шығып, өзінің пікірін, ойын жеткізе алатын, иә. Бірақ мінекей Эхо Москвы, Дождь, иә, және де Новая газета. Үшеуін де жауып тастады. Үшеуін де жауып тастады. Бенедиктов несі жоқ, батылдығы, ол тыныш қойды, мен тыныш жүрмін дейді. Енді оның қарамағанда журналистер қазір шетелге шығып, басқа нелер ашып жатыр, арналарда ашып жатыр. Новая газета, кім жаңағы лауреат Нобелевская премия алған азамат, ол да тыныш, ештеңе жасаған жоқ. Ал енді анау Наталья Синдеева деген бар, Дождьдің құрылтайшысы, ол шетелге шығып, қазір Амстердамда, иә, мінекей үш ай болды ма, жұмысын жаңадан бастап жатыр. Литвада, Амстердамда, Грузияда, Украинада корпунктар ашып, жаңа журналистермен жұмыс жасап, мына шындықтың сөзін жеткізіп жатыр. Не үшін айтып жатырмын мен? Міне, шынайы журналистер, шынайы шындықты айтатын қағидалы түрде, принципиально олар шетелге шығуға мәжбүр болды. Ал бізде мынандай жағдай, бет ашылу жаңағы мына маскасы, ол қаңтарда болды. 28-ші желтоқсан 21-ші жылы Путин Назарбаевты алқысап Тоқаевты қойды. Қаңтардың 4-9-ына дейін арнайы операция өткізіп, мынау жазалау операциясын өткізіп, қылмыстық терроризм жасап өздері әдейі. Сосын сол терроризмнің ісін қозғатып, бәрін іліп қойды олигархтарды. Сөйтіп орыстың оккупация жүйесін қойғаннан кейін бізде де түсінікті сондай жағдай болды. Ресейден алдында, мінекей, Ресейде 24-ші ақпан ғой, бізде қаңтарда. Бірақ мен естігім жоқпын, мына орыстың жаңағы оккупациялық жүйесі, фашистер билікке келгеннен кейін бізде террористік мемлекет толық болғаннан кейін елден бір журналист шетелге қашқан, анау Дождьдің сияқты, Эхо Москвы-ның сияқты новый газет жоқ. Орыстарда олар шықты шетелге жұмыс жасап жатыр. Мемлекетте, Ресейде олар жасалмайды, іс қозғайды, қамайды. Бізде де сондай. Міне, осыны түсінуіміз керек. Сондықтан бізде жоқ тәуелсіз, иә, жаңағы бұқаралық ақпарат құралдар. БАПИ, мен ол жерде айттым, спящий агент, басқаларды толық контрольде. Олар жаңағы бүргілер сүйіп тастаған, олар секретін деңгейлерін біледі, шектен шықпайды. Билік қаншалықты керек, сонша бұлар сайрап отырады, бірақ одан артық шықпайды. Анау кеше шықты Рысбек Сәрсенбай, Болат Абилов, басқалар, мен айттым, коалиция оппозиция. Мен ешқандай коалиция емес, бұлар ешқашан оппозиция болған емес. Мынау Сайланов хан 2 айға шықты, секендейді бүргілер сияқты 2 ай. 2 айға жетпеді бұлар. Мінекей. 3 жылдың ішінде секендеп өшіп қалды. Жоқ, мен айтқандай болды. Ал оппозиция ол деген жұмыс жасайды. Мінекей мен халық таңдау партияның құрылтайшы ретінде мінекей 5 жыл болады жақында, күзде амандық болса жұмыс жасап жатырмыз күні түні тоқтатпай. Себебі оппозицияның жұмысы ол сайлау науқанында емес, ол күнде болып тұру керек. Мақұл, иә, 53-54 минут эфирде болдық. Максим, рахмет айтамын тағы да, иә, келесі. Сіз енді айтасыз ғой, Путин алмады не қылады. Негізінде барлығы дінмен реттеді деп айттық қой. Путинге приказды беріп тұрған бұйрық беріп тұрған алла тағаланың өзі. Құранда аят бар, егер де біз бір қаланы жоқ қылғымыз келсе, біз олардың баймараптарына бұйрық береміз дейді. Міне ресейдің шовинистік халқы бізді тонап отыр, Қазақстанды тонап отыр, басқа тмд елдеріндегі бұрынғылар тонап отыр, газымызды арзан қылып қымбаттастырып тұр. Міне олар сондай бір шекке келген кезде алла тағала бұйрық берді, мына соғысты ашты. Путин оны соғысты ашқан жоқ. Путин уақытшама олигархтардың байлығын айырылатынын білген кезде, санкция салатынын білген кезде ол мұндай сол қадамға бармайды деді. Оған бұйрық беріп тұрған алла тағала, ал кім алланың бұйрығын орындай алмайды?
Мен менің қысқадан сойтқанда осы Алланың бұйрығымен болып жатқан бұл соғыс. Бұл инъекция сияқты. Кім бұл өзінің не ғой түсінігін Максим. Путиннің өзінің құдайы бар. Иисус Христос дейді. Оларда жаңағы өздерінің діндері бар. Православие дейді. Анау Кирилл алаяқ жүр жаңағы батасын беріп, иә, оның сыртында анау клоун жүр, Талғат Таджидин деген Кирилдің қолын сүйіп, иә, табанын жалап жүрген жаңағы алаяқ, Ресейдің мұсылмандардың діни басқарманың басшысы, 40 жыл клоун, ол да батасын беріп жүр. Сондықтан ол деген енді жарайды, мен түсіндім. Мақұл, иә, біз ойымызбен мінекей бөлістік қоғаммен, иә, жақсы. Сізге рахмет көп-көп, мына мен халық білсін деп мен ақпаратты халыққа жеткізу керек, ойлансын халық. Ойланғаннан кейін ары қарай өздері шешім қабылдайды ғой. Ең бастысы ақпарат жету керек халыққа. Рахмет. Алла разы болсын сізге. Ал сізге бір сұрақ. Сіз неге мына сіздің артыңыздан халықтар ереді мысалы дейді? Мына сау шыққан мына әділет үшін күресіп адам сізде мысалы. Сіз неге Аллаға құлшылық етпейсіз, намаз оқымайсыз? Аллаға неге намаз оқымаймын? Мен бұл жерде құлшылық айтуға мен бұл жерде айтып отырмын ғой. Мынау дінді, қасиетті дінді бұрмалап, бұлар мына алаяқтар, қаншерлер, қылмыскерлер, сатқындар пайдаланып жатыр. Бұл жерде жаңағы бәрі жалған. Мынау Қазақстан мұсылмандарының басқарманың басшылары, мінекі Наурызбай кеше медаль алып жатыр, кімді Тоқаевты күнде уағыздарына мақтап жатыр, қашанда қаңтарда, енді сен тупас болсаң, нақұрыс болсаң да, қаңтардың оқиғасынан кейін сен көруің керексің ғой. Қандай азамат Тоқаев, кім екен, қаншер екен, сатқын екен. Мынау кеше Әбілязов деген бар, Әбілязов клоун, міне 6 қазан күні үндеу жасап жатыр. Алақай, алақай, мен түсіндім, ана Архимед сияқты, еврика, еврика деп аштым. Тоқаев Путинге тәуелді екен дейді. Айналайын, 9 ай өтті анау неден, қантөгісінен. Енді соқыр адам түсінді ғой, бұл қантөгіске Тоқаевтың қатысы бар, ал Тоқаевтың артында Кремль, ФСБ. Тоқаев толық тәуелді. Тоқаев орыс оккупациялық жүйенің қолшоқпары. Ол міне жаңа ғана түсініп жатырмын дейді мінекей. Көрдіңдер ғой, қызық қызықты қараңыздар. Енді ал енді қарапайым халық, мынау мен өкпем бар, біздің бұқаралық ақпарат құралдар толық тәуелді мына сұм жүйенің саясатын жүргізіп, үгіт насихатын жүргізіп. Мына сұраққа жаңағы айттым, мен сенбеймін. Иә, мен мына құлшылық жасау үшін сен сенуің керексің. Иә, ал сен мынау алаяқтар жиналып алып, ұрылар, иә, анау Назарбаевтың жасап жатқан қылмысын көрмейді, көргісі келмейді қашанда. Мінекей тұр ғой, мұрын алдында тақалып тұр, иә, қылмысы. Сатқындар, Назарбаев болсын, мына Тоқаев болсын, коммунистер, атеистер, бұлар жаңағы дін саласын толық қолшоқпарына айналдырып, алаяқтарды, мынау ішкі саясат, Шымкенттің ішкі саясатын жаңағы бөлімінің бастығын мешітке кіргізіп, соның басшы қылып, анау алаяқ, топас, нақұрыс, Бекболат Тілеухан, Мұхамеджан Тазабек кеше ғана секендеп, жаңағы тойларда арақ ішіп, өлең айтып, секіріп, білген істеп жүріп, бүгін келіп уақытшы болып шыға келді. Анау жүрген надан қайдан келген бір құдай біледі Абдығапар Смановты. Мен бұны жақсы көріп тұрмын. Сол себептен мен олардың сынға салып жатырмын. Мен оларға бағынбақ түгілі, олардың жаңағы сөздеріне жаңағы жегі тұрып, жоқ, мен қарсы сөз сөйлеймін. Иә, бұл жерде мен түсініп тұрмын, бұлар ешқандай дін өкілдері емес, бұлар клоундар. Мен 18 жыл айтқаным бар, біз мына иллюзордық әлемде өмір сүріп жатырмыз. Мы живем в иллюзорном мире. Бәрі өтірік, мынау ібілістің мына өкілдері, шайтандар, Назарбаев, Тоқаев билікке ие болып, анау арттарында Путин, қаншерлер, орыс әлемі, орыс фашистің жүйесі мыналарды ұстап тұр. Иә, кезіндегі анау заказной, наказной дей ма, имамдарды сияқты, бұлардың пайдаланып алдап сулап қазақты бақпақшы. Сондықтан мен бірінші айтып жатырмын, бізде қазір бірінші керек азаттық. Сол себептен 18 жылы мен айтқаным, еркін қазақ ұлттық азаттық қозғалысын ашып жатырмын. Азаттық үшін күресуіміз керек. Міне нәтиже жатыр мәселе. Қай мәселені көтерсең де түбі саясат қалып барады. Мінекей дін болсын мәселесі, әлеуметтік мәселе, тіл мәселе, мәдениет мәселесі болса, түбі саясат. Ал саясатта мінекей халық таңдауы партиядан басқа
мына көрсетип турган билимдигин, багдарламасы, ички саясат, сырт саясат калай жүргүзөбүз, кандай кемчилик бар, ал кемчиликке калай жетебиз, башка эч ким деп багдарлама жок, тек бизде гана. Макул, Максим, жакшы, курсо болуңуз. Жакшы, саясаттын көкөсү негизинде дин эреке. Дин де жакшы болуңуз. Алла Таала сизге рахмет сын, жүрүңүз ачсын. Рахмет сизге. Аминь.